Адамдарын жиберипти кеше. Мени көчөдө ұстап өлтүргө айланды. Осы ауылдын азаматтары жан жагына жабылып жүрүп мени куткарып алды. Ауылдын адамдары коркуп отур. Осуну истеген ишинен. Райондун аким следователь болуп жумуш жасайм ба? Ауылга солай келеди. Содон корккандан кийин эч ким иштебей дейбейбиз. Енді мен 3 күн болды, қорқып үйде тығылып жатырмын. Гражданам Казахстана не то, что президента, даже акима села не положено избирать. Везде коррупция, везде фальсификации. К нам обратились возмущенные жители села Алгабас, Коксусского района Жетысусской области. Среди них один из кандидатов на пост акима села Алгабас. По словам людей, 18 декабря в селе Алгабас прошли выборы акима сельского округа. Победителем выборов объявили одного состоятельного бизнесмена, близкого к акиму района. Что интересно, на одном единственном избирательном участке в селе местной правящей мафии удалось подбросить более 100 избирательных бюллетеней. Ауылга жана аким шайлоого келген адамдардын тизимин жазып отур. Сол себептен 418 адам шайлоого катышкан. Бюллетен санаган кезде 520 бюллетен чыккан. Сонда 100 адамдын бюллетенин кайда салып отур? Келмеген адамдарга кол коюп жасап отур. Это теперь уже бывший кандидат в акимы села. Говорит, что реальное количество бюллетеней на участке составляло 418 штук. Однако после подведения итогов выборов выяснилось, что проголосовали не 418, а 520 человек. То есть местная мафия подбросила более 100 фальшивых бюллетеней. Полное выступление экс-кандидата и обращение его доверенных лиц смотрите ниже. Для наших зарубежных зрителей кратко объясним, что произошло. В Казахстане президента, депутатов всех мастей и акимов областей не избирают. Единственные, кого по закону можно избрать, это акимы сельских округов. Но и там выборы проходят только для галочки. Прикрывшись выборами, назначают угодного вышестоящему акиму и КНБ человека. Мен Батырша Бержан Нүсіпжанұлы, Жетісу облысы Көксу ауданы Алғабас ауылының округінің тумасымын. 18 желтоқсан 2022 жылы Алғабас ауылында сайлау өтті. Сол сайлауда кандидат болып тіркелдім Алғабас ауылының атынан. Сол сайлауда менің азаматтық құқымды жерге таптап, заң бұзып, маған ешқандай дауыс бергізбей, өздерінің қылмыстық істерін іске асырып, ауыл тұрғындарының атынан бюллетен жасап 190 сондай бюллетенді қосып аудан көлемінде менің істеген жаңағы ауыл тұрғындарының қойған қолдарын жоққа шығарып заңсыз әрекеттерін іске асырды. Мен Қазақстан президенті Қасым Жомарт Кемелұлына өзімнің шағымымды жолдай отырып ауыл тұрғындарының атынан өзімнің осындай қарсы әрекеттерін іске асырып шаруасын, ауылдың шаруасын дөңгелетпеген үшін заңсыз әрекеттерін менің істеген әрекеттерінің бәрін жоққа шығарып ауыл тұрғындарының пашты істеген нәрсесін бәрін жоққа шығарып соның бәрі дәлелінде біздің айғақтарымыз бар. Соған мен ренжулімін. Сол себепті біз облыс прокурорына, Көксу районының прокурорына бәр жерге бердік. Біздің ақ қарасын әділдігін шешіп осы видеоны жолдауды талап етіп отырмын. Олардың бәрі ақшаға сатылып отыр. Өйткені мен ондай ақша берген жоқпын оларға. Мені шақыртты аудан көлемінде. Мен бармадым. Енді ақшасы жоқ адамдар осындай біздің құқығымызды таптап осындай іс әрекеттерге барып отыр. Сол үшін мен сіздерден сұрайтыным, заң алдында бәр жерде Алғабас ауылының округінің әкиматын полностью тексеріп, жаңағы сайлауда бастық болған адамдардың қылмыстарын мойындатып жаңағы заңсыз істеген әрекеттерін мойындатуды сұраймын. Осының себептерінен бұның артында кім тұр деп есептейміз. Бұда Көксу ауданының мәслихат депутаты Досынбек Вәлдибек осының бәрін жүзеге асырып отқан. Осыны біз Талдықорған облысының әкіміне арыз берген кезде көрсеткен осы депутат Алғабас ауылына тыныштық бермей жатыр деп. Соны ешқан тексерген жоқ. Көксу ауданының прокурорына бергенбіз, ешқандай жауап келген жоқ. Сонда біз үйде тығылып жатырмыз керек па? Досынбек Вәлдибек деген Көксу ауданының мәслихаты соны неге тексермейді? Бізді міне қорқытып отыр. Адамдарын жіберіпті кеше. Мені көшеде ұстап өлтіруге айланды. Осы ауылдың азаматтары жан жағына жабылып жүріп мені құтқарып алды. Сонда мені тығылып жатырмын керек па? Досынбек Вәлдибектен қорқуымыз керек па? Осыдан бір ай бұрын әйелім етіп жұмыстан шығарып жіберді. Соның бәрін істеп отқан сол Досынбек Вәлдибек. Сол Әлдибектің ісі. Осының бәрін
zan yüzünde tekserip osların kılmıştarın bärin moyındatuğunuzdar sırayız. Yedigen başsızlık ауылдың адамдар қорқып отыр. Осының істеген ісінен қайтадан қазір әр үйге барып сайлаушылардың мүшелерінен қайсысына сұрасаң, бәрі ауыл тұрғыларының атып маған берген дауыстың бәрін. Сол дауыстың бәрін заңсыз жоқ қып отқан сол себептен істеп отыр. Сол күні сол ауылда қанша мәрте жүрген, елдің бәрін қорқытқан, үгіттеген ақсақалдар алқасы бар ол жерде. Артық ба өлбек деген кісі. Ол кісі де соның бәрін істеп отыр. Осылардың бәрін заң жүзінде жауапқа тартуларын сұраймыз. Biz endi uyda qorqib oturmuz kerakmi? Osunday azamatlarning, osunday avul turgunlarning istegi otqandar durus pa? Maslihat deputatning istegi otqan durus pa? Uning aqshasi ko'p, millionlar. Son tekshirsin zangsizlik qancha aqshasi bor ekan? Qancha dunyosi bor ekan? Soning bari zangdim ekan. Biz endi aqshasi yo'q odamlar uyga jatimiz kerakmi? Tig'ilib, nega son tekshirmaydi? Nega prezidentning zangiga sayqas nega jumush yasamaydi? Bizning Ko'ksuv avdonining prokurori jumush yasamaydi, o'tkani avdon hokimi ikkovi birga jumush yasamaydi. O'tkani anonimni kelib arz kelib ауылды кеп тексеріп жүрген, сонда сіледі дедің ба? Ауылдың районный прокурор сіледі дедің бе екен? Районный прокурор, әкім сіледі болып жұмыс жасай ма? Ауылға солай келеді. Содан қорыққаннан кейін ешкім іштеме демейміз. Енді мен 3 күн болды қорқып үйде тығылып жатырмын. Осыған көмектесіңізді сұраймын. 1-2-3. Мен Қадырбаев Абзал. Батыршаев Ержанның 18-ші күні өткен сайлаудағы сенімді өкілі болдым. Ол жерде сайлау әділетсіз өтті. Мен бақылаушы ретінде benim айтқан талаптарының ешқайсында орындамады. Жаңағы 100 бюллетен өжерден артық шықты. Арт жағынан комиссия мүшесі Шағатай Рүстемге осы мән-жайдың бәрін айтып едім. Мені құлағына салып та тыңдаған да жоқ. Ана мен жазып отырған 418 адам келіп кеткен. Өжерден 515 бюллетен артық шығып отыр. Ya 515 бюллетен шықты. Ол жерде 97-98 бюллетен артық шығып отыр. Соның мен жазып отырғаным мен комиссия мүшесінің жазып отырғанының екеуін салыстырайық дегенге онысы ба да келіспеді. Камераны ашып, я болмаса камерамен де анықтайық деп камерадан да бас тартты. Сол себепті жоғарғы органдарға арызданып отырмыз. Болды. Мен Қожабек Қасымтай Құсайұлы. Кандидат Батыршаев Ержанның сенімді уәкілі болдым. Күні бойы сөйлеп отырып, келген адамдар тізімдеп отырдық. Сайлаудың нәтижесі тізімнен артық шықты. Бүтін саны артық шығып отыр. Сол себептіміз сайлауға ризашылығымды білдірмедім. Халық атынан қайтадан сайлау өткізулеріңізді сұраймын.